Ескі үйден есіміз кетті. Осылай деп шағымдарын жеткізген апатты баспана тұрғындары бір күні үйдің астында қаламыз ба деп жандарын шүберекке түйіп отыр. Өйткені өткен ғасырдың 50-ші жылдары салынған баспаналар әбден ескірген. Қабырғалары сөгіліп, едені тозған. Қыста тіпті терезеден ызғар соғады. Бұқара мәселені айтып жауаптыларға барғанымен олар әдеттегі жаттанды сөздермен шығарып салатын көрінеді. Амалдары тосылған қараша мәселенің дереу арада шешілгенін талап етті. Азаттық көшесінде орналасқан нөмірі 76-шы үй апаттық жағдайда тұр. Үйдің іргетасы 1947 жылы қаланған. Жарық пен суық судың барына шүкір етіп отырған тұрғындар қыста баспаналарын от жағып жылытады. Басқа барар жер, басар тауы жоқ тұрғындар қаусаған баспанада әрең күн көріп жүр. Тұрғын үйдің жер төлесінен тараған жағымсыз иіс қолқаны қабады. Мұнда қарапайым тазалық талаптары да сақталмаған. Сонау 40-шы жылы салынған үйлердің сыйқы мынау. Қабырғалары қақырап, төбесі құлауға шақтыр. Жолдың да сыйқы осы, бір жаңбыр жауса болғаны мына жердің барлығы ми баттаққа айналады екен. Өте қиын, мына біз қалай қазір тұрмыз, солай үйге кіреміз, тек светпен қазір отырмыз, жылу жоқ. Центральный отопление қосылмаған, су қосылмаған, затерянный ватрау деген 2011 деме екен шығып, сонда тек қана водоканалдың несі, ол кезде сол кісі бізге тегін су қондырып берді. Қайта біз ЖКХ қанша бардық, элементарно отход даже төсеп беріңізші, мына орталық қой, балдар қағып кетуі мүмкін. Жан-жағымызды кіне инофирма қысып-қысып тастады. Мен Ноғайып та келді, кекен соның замы болғаны өзі аяқ та келді. Көріп отырым, жағдайларың өте нашар. Мына үкіметтен бөліп тұрған ақшаны енді модерннан беріп тұрған үйді енді қакемті орбыз жоқ деп шықты. Орталық көше болғанмен бұл жер қуыс, апатты үйдің жан-жағын заманауи ғимараттар қоршап тұр. Алғашында Бұқараның айтуынша әкімнің өзі кеп Нұрсаядағы көпқабатты пәтерде үйлеріңіз дайын, көшуге дайындалыңыздар депті мыс. Алайда бөріктерін көкке атып қуанған қарашаның қуанышы көпке созылмапты. Жауаптылардың айтуынша аталған үйді кезек күттірмейтін апатты үйдің тұрғындарына үлестіріп берген. Енді тұрғындар берілген уәде қайда? Сол үйге ғана көшеміз деп отыр. Біз олардың өтіріктеріне көніп келе жатырмыз, көніп келе жатырмыз. Енді мынау вообще енді чересчур енді. Үйді кілтін бермесе де уже үйге келіп таныстырып, бәрін кестіп тұрғанда үй жоқ деп шықты. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөліміндегілер күрделі мәселенің күрмеуін шешу жолында бірқатар шешім қабылдағандарын айтты. Қазір Самалық шам ауданынан су жаңа пәтердің кілттері дайын тұрған көрінеді. Алайда тұрғындар бір-бірлеп емес, бірден барлығы көшуі тиіс екен. Жағдайы нашар тұрғындар көшеміз десе, көйлегі көк тұрғындар сол жерде қаламыз деп отыр. Апатты тұрғын үй тізімінде тұрғасын біздер көшіруге міндеттіміз. Сол 82 пәтері бар, 82 көпқабатты үйдің алғашқы үш экстренні тұрған үйін көшіріп жатыр. Сол Самалтауынан берілген пәтерге тұрғындар келіспей жатыр. Атырау облысының бюджетінен пәтер апатты тұрғын үйлерге пәтер сатып алынған болатын. Тек модерннан емес, тек Самалтауынан да. При распределении бана бөлінген кезде бұл кісілердің әрбір тұрғынның пәтері екі бөлмелі болған соң модерннан пәтер жетіспей қалды. Сол себепті Самалдан Самалтауын ықшам ауданынан үй пәтер бөлініп жатыр. Сол ұсынылды, бұл кісілер кедер келтірді соған. Жұртшылық 40-ына шыдады, 41-іне шыдауларына тура келеді. Жауаптылар мәселе толығымен жыл соңына дейін шешімін табады деп отыр. Әкімдіктің салған үйі де бәріне бірдей жетпейтін анық. Сондықтан әзірге халықтың шыдап бағуына тура келеді. Егер берілген үйге тұрғындар келіспесе, басқа үй қарастырылады дейді жауаптылар. Бірақ ол өте ұзаққа созылуы мүмкін. Нұрсұлтан Нұрсейіт, Артур Ботпан, жаңалық қызметі.